Мұндағы ерекше жобалардың бірегейі IELTS тестіне дайындайтын веб-платформа. As I mentioned earlier, there are two formats of the IELTS exam. Мұның нәтижесі әлемнің ең үздік университеттерінде білім алуға мүмкіндік береді. Алайда ағылшын тілін жетік меңгеруге талпынып, IELTS-қа дайындықты бастағанда да ескеретін қағидалар бар. Көптеген оқушылар шетелге тапсырғысы келеді, бірақ олардың бастапқы деңгейлері әртүрлі, және де алдына қоятын талаптары да әртүрлі. Сондықтан біз әрқайсының талабына сай келе алатын бір веб-платформа жасағымыз келді. Бұдан бөлек біздің сайтымызда, мысалы, сіз өзіңіз әртүрлі мақсат бойынша өзгерте аласыз. Егер сіз, мысалы, 7 алғыңыз келсе, немесе 8 алғыңыз келсе, оны жазасыз сайтқа. Одан бөлек сіздің қазіргі деңгейіңізді біз тексеріп береміз. Және де одан бөлек сізде бар уақытты енгізсеңіз, мысалы, менде 3 ай бар ғана дайындалуға, осы 3 параметрға негізделе біз сізге бағдарламаны құрып береміз. Жоба авторларының айтуынша, бұл әлемде теңдессіз жоба. Өйткені басқа мемлекеттің талапкерлері әдетте тесттің TOEFL, SAT деп аталатын түрлеріне дайындалады екен. Ал қазақстандықтардан талап етілетіні IELTS. Ең үлкен сенетін миссиям және де ойым, қазақстандықтардың өте үлкен потенциалы бар. Техникалық біліміміз өте жоғары. Я, мысалы, испандықтардан, португалдықтардан, француздықтардан қалмайды. Бірақ біздің қалатын жеріміз ол ағылшын білімі және де коммуникация. Осының көпірі болсақ, Қазақстанның потенциалын аша аламыз деген ойдамын. IT мамандар медицина мен өндіріс саласына қажетті озық үлгідегі технология жасауды да қолға алған. Мысалы, мына аппарат санаулы минуттың ішінде толыққанды медициналық тексеруден өтуге мүмкіндік береді. Біз мысалға классикалық түрде автомат медицинский осмотр негізгі медициналық тексеріс бір адамға 8 минут уақыт кетеді. Өлшемде 5 минуттан 10 минутқа толық уақыт кетеді, мысалға асықпай қарасақ. Біз өзіміздің жүйеміз бұл медициналық тексеруді бірақ қана минуттың ішінде шешімін таптық. Құрылғы ірі өндіріс орындарындағы қызметкерлердің денсаулығын жіті бақылауда ұстауға септігін тигізеді. Осылайша қауіпті әрі жұқпалы аурулардың алдын алуда да маңызды рөл атқарады. Негізі Қазақстанда біздің осы статистика сай көрсек, 1,5 миллионнан астам адам істейді осы аса қауіпті өндірісінде. Олардың 900 мыңы еркек адамдар, 600 мыңы әйел адамдар екен. Құрал сол жердегі, мысалға, күнделікті өндірістегі күнделікті адамдардың денсаулығын бізде базада жиналып жатады күнделікті деректері. Біз бір ай өткеннен кейін ол кісілердің денсаулығын көреміз, қандай динамикада екен. Маркетолог, копирайтер сынды тауар сатумен айналысатын қызметкерлер үшін сөздік қордың мол болғаны дұрыс. Ал жасанды интеллекттің көмегімен жүзеге асатын мына бір жоба осы мамандардың таным көкжиегін кеңейтуіне септігін тигізеді екен. Біз дайындаған жоба жасанды интеллект арқылы мәтін дайындайды. Мысалы, өзіңізге қажет ақпараттың негізгі сөздерін терсеңіз, сол туралы дайын мәтіннің бірнеше нұсқасын ұсынады. Тіпті әдемі сөз тіркестерінде бірнеше секундта шығарып береді. Қазір ғаламтордағы ақпараттың дені ағылшынша болғандықтан жоба әзірге осы тілде жұмыс істеп тұр. Иә, бұл осы жердегі қызметкерлердің тынымсыз еңбегінің жемісі. IT мамандарының кез келген саладағы жетістігі еліміздің бәсекеге қабілеттілігін арттырып қана қоймай, жастарға үлкен мүмкіндіктер жолын ашатыны сөзсіз.